Маңғыстауда мектеп бітіруші түлектер жол апатына түсті. Жет адам түрлі дене жарақатымен ауруханаға жеткізілген. Екеуінің жағдайы аса ауыр. Өңірдегі тілшіміз Аягөз Оралбайқызы оқиғаның мән-жайын скайп арқылы жеткізуге дайын. Аягөз, соңғы ақпаратпен бөлісеңіз. Қайырлы таң, Адерке. Жол апатына түскен жас түлектер Маңғыстау ауданы Сайөтес ауылының балалары. Олар соңғы қоңырау шарасынан кейін көлікпен қыдыруға шыққан болу керек, себебі жол көлік апаты Шетпе Сайөтес тас жолының 268-ші шақырымында болған. Жеті түлек отырған жеңіл автокөлік жолдан шығып кетіп аударылған. Көлікті 17 жастағы бозбала тізгіндеген екен. Зардап шеккендер Шетпе ауылындағы аудандық ауруханаға жеткізілді. Сондағы дәрігерлердің хабарлауынша, екі түлектің жағдайы өте ауыр болғандықтан медициналық санавиациямен Ақтауға жолданған. Қалған 5 баланың жағдайы орташа ауыр болған соң хирургия бөліміне жатқызылған. Қазір олардың жағдайы қалыпты, дейді дәрігерлер. Түсінікті, Аягөз. Бұл жағдайға қатысты полиция не дейді? Бұл дерек әкімшілік қылмыстық кодекстің 345-ші бабы 2-ші бөлігімен тіркелген, тергеу жүргізілуде. Айта кететін жайт, полицейлер бұдан бөлек Жаңаөзенде және Ақтау қаласында жол ережесін бұзған мектеп бітіруші түлектерді іздестіруде. Олар көліктің терезесінен шығып, ленталарын бұлғап, тәртіпсіздік жасаған. Менде бар ақпарат әзірге осы. Ағерке. Рахмет, Маңғыстаудан тікелей байланысқа қосылған әріптесім Аягөз Оралбайқызы. Ал Таразда мектеп оқушысы танысының көлігін айдап кетіп, каналға аударып тастады. Жас түлектердің мектеп бітіру қуанышына келген Lexus маркалы автокөлік жүргізушісі аз уақытқа көлігін ашық қалдырып кеткен. Сол сәтте 17 жастағы бозбала көлікке отырып, өз бетінше жүргізбек болған. Тежегіш пен газ етіктерін шатастырып алған ол, көлікті сол маңдағы арқа аударып тастаған. Оқыс жағдайдан зардап шеккендер жоқ, ал Түркістан облысында мектеп бітірген түлектер құжатсыз көлік айдаған. Осыған ұқсас жағдай Шымкент қаласында да болды. Рөлге отырған жасөспірімдер карте жасап, жол ережесін бұзған. Он шақты көлік айыптұраққа қойылды. Еліміздегі шетелдік дипломатиялық миссия өкілдері конституциялық реформалар туралы кеңінен мағлұмат алды. Сыртқы істер министрлігінде өткен басқосуда референдум комиссиясы өкілдері еліміз үшін маңызды шараның негізгі кезеңдерінен бастап референдумға қатысуға құқығы бар азаматтар тізімімен таныстырды. Қазір олардың саны 12 миллионға жуықтаған. Референдумды бақылауға 4 халықаралық ұйым мен 13 мемлекеттік 105 бақылаушы тіркелген. Олар Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы, Түрік елдері саммиті, ТМД елдері және тағы басқа белді ұйымдар тарапынан келген өкілдер. Елшілер референдум халықтың болашағына оң өзгерістер әкелеріне сенімді. Референдум өткізудің өзі мемлекеттеріңіз үшін үлкен бір жетістік. Алғашқысы 1995 жылы өткен екен. Ең маңыздысы қазір сөзден іске көшу. Қазақстанға өзгерістер келетін күн алыс емес деп ойлаймын. Ел тарихындағы елеулі оқиға референдумға 10 күн қалды. Мемлекеттің қоғамдық саяси өміріне халықтың белсенді араласуына мүмкіндік беретін конституциялық реформаларға қатысты қазақстандықтардың пікірі қандай? Тыңдап көрелік. Қазақстанның жас азаматшасы, жас тұрғын ретінде мен өз даусымды беремін. Себебі 30 жыл бойы билік халықпен тығыз байланыста санаспады. Енді қазір жаңа Қазақстанда президентіміз айтқандай, халықпен тығыз байланысып, халық өз шешімін, өз таңдауын жасай білуі қажет. Сол себепті мен өз даусымды беремін. Референдумның берері өте көп. Ол үлкен өзгерістер, үлкен бастамалар және үлкен нәтижелерін күтудеміз. Сондықтан ертеңгі болашағымызды өзгерту үшін бүгіннен бастап қадам жасайық, референдумға барайық және өз таңдауымызды жасайық. Біздің еліміздегі азаматтарға беріліп жатқан үлкен мүмкіндік ешкім күшке салып, осы ата заңды бекітейік деп жатқан жоқ. Сондықтан осы өзгеруге тиісті нәрселердің көбіне өз ойларын қосу керек деп ойлаймын халық. Конституцияға өзгерістер мен толықтырулар енгізу жөніндегі референдумға шетелде жүрген отандастарымызда қатысады. Ол үшін 52 шет мемлекетте 65 учаскелік комиссия құрылды. Қазақстанның дипломатиялық өкілдері ресми сайттары, әлеуметтік желілеріндегі парақшалары және СМС хабарлама арқылы ел азаматтарына референдум жайлы толық ақпарат таратуда. Оқу, жұмыс бабымен жат жерде тұрып жатқан қазақстандықтар 5 маусым күні таңғы 7-ден кешкі сағат 8-ге дейін елшіліктер мен консулдықтарға барып дауыс бере алады.
консулдық тіркеуде 130-ға жуық дауыс бере алатын Қазақстан азаматтары тіркелген. Одан басқа дәл сол кезеңде Парижде Европа қазақтарының құрылтайы жоспарлануы. Сол себептен референдумда дауыс береміз деген қызығушылық танытып отырған қазақстандықтардың саны көбеюде. Осы референдумға қатысумен Қазақстанның болашағы тікелей үлес қоса алатындықтан азаматтарымыз басым қызығушылық білдіріп отыр. Осыған орай Испанияда 120 шақты сайлаушылар келе жатқан референдумға қатысуды жоспарлап отыр. Ақштың Техас штатындағы мектепте оқ атып 21 адамды мерт қылған Сальвадор Рамос шабуылға бармас бұрын Фейсбук әлеметтік желісінде жазба қалдырған. Жасөспірім өз әжесін атып, кейін бастауыш мектепте оқ ататынын жазғаны белгілі болды. Ал оның ауыр қылмысқа неліктен барған әзірге анықталмай отыр. Шабуылдан 19 оқушы және 2 мұғалім қаза тапты. Тағы 13 бала ауруханада жатыр. Ал ақш сенаты бүгін ішкі терроризмді болдырмауға бағытталған заң жобасын талқылауда бастау үшін дауыс береді. Ел жаңалықтарына ойсақ, былтыр Риддерде болған алапат өрттің тұтануына кінәлі деп танылған тұрғынға қатысты сот үкімі шықты. Сол кезде 35 жастағы азамат күдікті ретінде танылып, қылмыстық іс бір жыл бойы тергелді. Ақыры судьялар айыпты азаматтың отбасылық жағдайын және қасақана өртемегенін ескеріп, оны 2 жыл 6 айға бас бостандығынан айырды. Естеріңізге сала кетейік, өрттің салдарынан 2 адам көз жұмып, 31 үй мен 100-ден аса гектар алқапты қылқан жапырақты орман күлге айналды. Өрт толық сөнгенше Риддер қаласы аумағында төтенше жағдай жарияланып, шығын көлемі 250 миллион теңгеден асқан еді. Әзірге келіп түскен ақпарат осындай, жаңалықтың келесі шығарылымы сағат 1-де ұлттық арна қосулы болсын.